Сүйінші жаңалық. Солтүстік қазақстандық кәсіпқой боксшы WBA International белбеуінің егері Евгений Павлов 9-ші жеңісіне қол жеткізді. Ол кеше Мексикада кезекті кездесуін өткізді. Бұл жолы жуан жұдырықты жігітке Хуан Карлос Мирелес есімді жергілікті спортшы қарсы тұрды. 8 раундқа жоспарланған жекпе-жек 2-ші раундта нокаутпен аяқталды. Осылайша ел мақтанышы Евгений Павлов кәсіпқой рингте 9-ші рет жеңіске жетті. У нас хорошо прошла подготовочка. Негізі дайындық жақсы өтті. Сауль Канело Альварестің залында бір ай көлемінде жаттығу жасадық. Оған дейін Алматыда оқу жаттығу жиындарынан өттім. Қарсыласым осал болмады. Соққыларымды жақсы қабылдап, аяғыммен нық тұрдым. Олай болмаған жағдайда кездесу барса, бірінші раундта шешілер еді. Жеңісімді еліме және командама арнаймын. Кездесу көрерменнің көңілінен шықты деген сенімдемін. Әлі талай жеңістермен қуантамын.